көрермен, ұшқыш болуды армандамаған бала кемдеке, мен де 25 жылдан кейін арманымды ақиқатқа айналдырғалы отырмын. Мен қазір Алматы облысы Қарасай ауданы Шалқар ауылындамын. Бұл жер Азиом аэродромы деп аталады. Менің қасымда осы салада 4 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан пилот кәсіпкер Эльдар Ибраимов. Ассалаумағалейкум, Эльдар мырза. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет. Қымбатты көрермен, білесіз бе, мен ерекше сезімдемін, өйткені мен ешқашан биікке осындай ұшақпен ұшып көрмегенмін, және бұл жердің атмосферасы өте бөлек. Бұл сала сізді несімен қызықтырды? Бұл салада көптеген адамдар келеді, кішкентай кезінен бастап армандап жүргендер ұшайын деп көрейін. Сол адамдар келіп бізге серуендейді. 23 жылы жасалған ұшақ, иә? Осы туралы айтып беріңізші, бізге таныстырып өтсеңіз. Бұл ұшақтың аты Аэропрак 22LS. Екі адамдық, бір пилот, бір пассажир отырады. Шығатын жері Украинадан. Бүгінгі таңда ең мықты самолет в своем классе дейді ғой. На қанаттарында бензобактар бар. 98-ші бензин құямыз. 90 литрмен 1000 километрге дейін ұшады без дозаправки. Қымбат көрермен, шынымды айтсам, көлік алғанда былай қоймаған шығармын. Өте ерекше қуанышты сезімдемін. Қараңыздаршы, кәдімгі көлік сияқты. Отырасың. Содан кейін міндетті түрде қауіпсіздік белдігін тағуымыз керек. Қауіпсіздік белдігін тағамыз. Одан кейін тыңдаушыны аламыз. Тыңдаушыны. Керемет сезімдемін. Шын айтайын, бала күнде осылай тыңдаушыны тағып, одан соң бүйтіп ұстап айналып, өзімнің қалаған аймағыма, бір ертегілер әлеміне ұшып кетсем деп жүрген сәттің бір тәтті бір көрінісінің куәсі болып отырмын. Бір жағынан қорқып отырмын. Қалай болар екен, не болар екен. Енді қазір пилотты күтеміз. Не болатын енді айтып беруге тырысам. Бізбен бірге болыңыздар. Қымбат көрермен, шын мәнісінде эмоцияға тіпті не айтарымды білмей отырмын. Өзім биікке көтерілген кезде өзімді бір қанаты бар адам сезіндім. Көтерілгеннен кейінгі мына Алан мырза дейтін өзі бір әзілқой жігіт екен. Содан жүрегім ұшып қорқып, мәңгі төменгенде құлдилаған кезде шын мәнісінде бір бойымдағы бір ерекше бір шаршағанның бәрі кеткендей болды. Е, қымбат көрермен, мұны тек көру керек. Бұндай адреналин, бұндай ерекше сезім бұрын соңды болмаған. Алан мырза, айтыңызшы жалпы, осындай келген адамдар көп жағдайда қандай сезімде болады? Келушілердің барлығына 100% ұнайды. Керемет көңіл күй алып қайтады.